Сондықтан бұл картаның өте ескі және құнды екеніне күмәніміз болмауымыз керек. Оның үстінде қазына жасырынған жер өте анық көрсетілген. Оны көп ұзамай тез алып кетуіміз керек. Жахангер, сен картада көрсетілген жердің нақты қай жерде екенін білмейсің ғой. Мүмкін ол жерге бір ай немесе бірнеше ай жүру керек шығар. Мадина, маған толықтай сенің дартуыңа болады. Не қара, шығыста қарай жүре берсек, 3 сағатта жетіп қаламыз. Сен негізі бұл картаны қай жерден алдың? Бұндай қымбат дүние қалай қолыңа түсіп жүр? Ағамның кабинетінен алдым. Білесің ғой, мен ағам атақты археолог. Біз ол қазынаны тауып, ағамызға әкеліп беруіміз керек. Бұл оған да плюс, бізге де плюс. Біздің құжығымыздың аты шығады. Айтқандай, ол жерде қандай қазына жасырылған еді? Бұнда адамзат баласына қажетті 3 нәрсе жасырылған деп жазылған. Адамзат баласына қажетті 3 зат? Ол не болуы мүмкін? Әзірге білмеймін, тапқан соң белгілі болады. Сенің бұл картаны алғаныңды ағаң біле ме? Жоқ әрине. Ол бұны білмей тұрып, қазынаны тауып, біз мықты археолог екенімізді дәлелдеуіміз керек. Негізі жақсы идея. Онда жолға дайындаламыз ба? Қашан келеді Жахангер? Адам уәде бергеннен кейін уақытында келу керек қой. Қанша сағат болды күтіп отырғанымызға? Кішкене сабыр сақтайық, Мадина. Бір шаруалар шығып қалған шығар. Достар, аталарың айттыңдар ма? Экскурсияға шығамыз деп. Әрине айттық. Үйірме жетекшісі Жахангер болғандықтан атанам қарсы болған жоқ. Мен де атанам қарсы емес. Керісінше осындай экскурсиялар сіздердің үйірмелеріне өте пайдалы деп. Айтпақшы балалар, кеше Жахангер қазына жасырылған карта тауып алдым деді ма? Онысы әлі түсінген жоқпын. Бұл қандай карта? Егер қателеспесем, адамға қажетті 3 нәрсе бар екен. Оны естіген бойда қатты қызықтым, бірақ ата-анама айтқан жоқпын. Иә, әзірше айтпаңдар деді ғой. Кеше Жахангер картадан көрсетілген жерге көп болса 3 сағатта жетіп барамыз деді. Рас, мен де солай ма? Қалай ойлайсыңдар? Мен анығын білмеймін. Бірақ Жахангерге сенуге болады. Қанша дегенмен үйірменің жетекшісі ғой. Айман, сен неге үндемейсің? Терең ойға батып кетіпсің ғой. Экскурсиямыз ойдағыдай басталып, ойдағыдай аяқталса дұрыс болар еді. Уайымдама Айман. Картада көрсетілген жерге барамыз, қазынаны аламыз, қайтамыз. Болды. Жахангер, неге сонша кешіктің? Әбет мен ұлалар дүкенге кіріп, экскурсия керек заттарды алу едім. Кесекте күтіп қалдым. Дайынсыңдар ма? Әрине, дайынбыз. Ендеше кеттік балалар, уақыт жоғалтпайық. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Олар, біздің келе жатқан бағытымыз дұрыс. Енді шығыс жаққа бетімізді бұрымыз керек. Менің есебім бойынша тоқтамай бара берсек, 1 сағатта картада тұрған жерге жетіп барамыз. Жахангер, осында аздап демалып алсақ қалай болады? Балалар да шаршаған секілді. Не дейсіңдер, балалар? Негізі жүре бергеніміз дұрыс ау. Қазына жасырылған жерге барып, бірақ тоқтайық. Иә, негізі солай дұрыс болар. Баруымыз бар, қайтуымыз бар дегендей.
Жарайт, ондай болса жүрек. Бірінші іздеген затымыз тауып алайық, содан кейін көре жатармыз. Менде бір сұрақ. Не, мадер? Жахангер, сен шығысқа қарай жүреміз, бір сағатта жетеміз дегенді неге сүйеніп айтып тұрсың? Сен бұның бәрін қайдан біліп тұрсың? Балалар, сіздерге қайтып айтайын. Менің әкем атақты археолог. Мен картаны зерттеп отқанда, мен оның жанында оттым. Оның әр шешімін, әр ойын өз ойыма құйып оттым. Яғни ешқандай қателесуіміз мүмкін емес. Келе жатқан бағытымыз дұрыс дейсің ғой. Оған еш күмәнім жоқ. Достар, бір-бірімізге сеніммен қарайық. Бір-бірімізге сенбесек, ісіміз алға баспайды. Жарайды, келістік. Осылай пікірталасып тұрған кезде уақытымыз өтіп кетеді ойламайсыңдар ма? Жүрек, біз барлығымыз осы экскурсияға Жахангердің сөзіне сеніп келген жоқпыз ба? Солай ғой. Ендеше шығысқа қарай деді ма? Шығысқа қарай жүрек. Жахангер біздің үйірменің жетекшісі емес пе? Уайымдама, Мадияр, біз дұрыс жолда келе жатырмыз. Ой, мен уайымдап тұрған жоқпын. Тек жолымыз дұрыс па, соны анықтайын дегенім ғой. Пысықтап алдық қой енді. Жүрмейміз бе? Кеттік онда. Айман, неге сен үйіннен бері шыққалы үндемейсің? Тыныштық па? Тыныштық. Мен өзім сондаймын ғой. Аз сөйлеп, көп тыңдағанды жақсы көремін. Ата-анам солай үйреткен. Көпшіліктің арасында аз сөйлеп, көп тыңдасаң, дана боласың деген. Керемет. Негізі өте жақсы зат ол. Бірақ кейбірлері ішіне бірдене бүгіп отыр деп ойлап қалады. Ондайлар өздері білсін. Әркім өз ойына жауап береді ғой. Иә. Он адамның он пікірі болады. Оның қайсы біріне жауап бере берем дейсің ғой? Иә. Yeah. Ал енді шамал қалды. Қазір сәл демалсақ, қазына жасырылған жерге жарты сағатта жетіп қаламыз. Ол жерде не нәрсе болуы мүмкін? Адам баласына керек үш зат менің ақылыма қонар емес. Әзірге білмеймін, бірақ қымбат және бағалы зат екеніне күмән жоқ. Менің ойымша ол жерде бірінші асыл тастар, бағалы заттар бар сияқты. Ал екінші көп ақша. Ал үшіншісін білмедім. Неге олай ойлайсың? Ақша мен асыл тастар адамға қажет па? Мен олай ойламаймын. Қоғанда болып жатқан нәрселерді қарасайым, сол ақша, байлық, дүние үшін адамдар бірін-бірін қырып жатқан жоқ па? Я, дұрыс айтасың. Бұл сөздің жаны бар. Байқадыңдар ма? Бірдеңе жүгіріп өткендей болды. Байқадым, бірақ не нәрсе екенін қарап үлгермедім. Қоян ба, түлкі ме? Бірдеңе шығар? Мүмкін. Алып кеттік, достар. Жүріңдер. Thank you.
бүгінгіз Айман екеміз экскурсиядамыз. Экскурсия керемет өтіп жатыр. Ал мынау менің құрбым Айман. Айман аз сөйлесе саз сөйлейді. Солай ма Айман? Сәлем. Айман кел екеміз келіп жатақ. Айман, мен фотоға түрші? Жарайды. Енді келмейсің сен. Кел қарай. Осы жер. Осы жерді достап қарай, қазына осы жерде. Рана мен Айман қайда? Жаңа бір тоқтап қараған кезінде екеуі фотоға түсіп жатқан. Неге енді жүріңдер деп айтпайсыңдар? Ой, мен қайдан білейін? Ойланайық достар, ойланайық. Олар қаяққа кетуі мүмкін? Сіз баңдар достар. Олар әлі алысқа кеткен жоқ. Келген ізімізбен қайтып барайық. Айман, неге немесің? Мен не деймін? Топтан қалып қойғанымызды қалай байқамады? Арттарына қарамайды екен оларда. Біз қайда деп. Ойланса болады ғой оларда. Менше олардың кінәлігін қажет жоқ. Топтан қалып қойған өзіміз. Былай отыра бергеніз болмас. Балалар кеткен жаққа қарай барайық. Мүмкін алдымыздан шығар. Кеттік онда. Балалар, екі бөлінек. Мен мына жағына барайын, сіздер мына жағына барыңдар. Сосын жарты сағаттан соң осы жерде кездесеміз. Жарайды, сәттілік. Жүріңдер. Мадина, жылан, қайда? Әне тұр. Ой, не болсы мұша? Ол сенен қорқып қашып бара жатыр ғой. Оның үстіне бұл шақпайтын жылан, ешкім кездесетін жоқ. Жарайды, Мадина, жүр кет. Біздің қасымыздан қалмай жүрсей.
Бұл Жахангердің даусы ғой. Да, естідім. Ұндаша кеттік. Қайда жүрсіңдер? Неге топтан қалып қоясыңдар? Кешірші, енді қайталанбайды. Кешірім сұраудың қажеті жоқ. Амансыңдар ма, әйтеуір? Бәрі жақсы, тек аздап қорққанымыз болмаса. Сен Шайман, сенде бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс. Ойымдайтын ештеңе жоқ. Жарайды, жүріңдер, түсіңдер алдыма. Әйтпесе тағы да қалып қоясыңдар. Үндерің шығарып келмейсіндер ма? Натүрлеріңе адамды инфаркт қоласындар ғо? Табылмады ма? Жоқ, немене табылса, қайтып жасырып қойды дейсіндер ма? Жарайды балалар, жарты сағат өтіп кетті. Тездетін жерге барайық. Иә, кеттік. Енді барымыз Жахангерде. Мүмкін ол тауып алған шығар. Балалар, енді бір-бірімізбен алысымай, қатар басып жүрек. Қазына жасырынған жерге орайк. Әйтпесе күн батып кетеді. Кешіріңдерші. Раяна, кешірім сұраудан қажет жоқ. Бір-бірімізден кешірім сұрап, кешірім беріп, үйтіп тұратын уақытымыз да жоқ. Кеттік. Осы жер. Картада белінген жер осы. Уақытымызды жоғалтпайық. Қазына жасырылған жер бұл емес шығар. Қателескен шығармыз. Жоқ, осы жер қателесуі мүмкін емес. Әлде де қазу керек шығар. Сен шашырсаң Акбіл, мен қазайын. Жоқ, кетерлікте қаздым. Одан әрі қажет жоқ. Қайда онда қазына? Демек карта өтірік болғаны ғой. Өтірік болу мүмкін емес.
Менің ағам өтірік құжаттармен айналыспайды. Енді сұрап тұрмыз ғой, қайда енді қазына? Жахангер, жаңа жасырылған қағазда не жазылған? Мүмкін соны оқып көрерміз. Жұмбақтың жауабы сода шығар. Адамзат баласына қажетті үш нәрсе. Зор денсаулық, кемел ақыл, нұрлы иман. Осы ма сонда іздеген қазынамыз? Не болып кетті өз? Осы қағаз іздеп келдік па сонда? Жахангер, неге үндемейсің? Жауап берсей. Балалар, сұрақтың астына ала бермеңдерші. Өзі де түсінбей жатыр ғой не болып жатқанын. Расында да сабыр сақтандаршы. Негізінде біз картадағы жерді дәл таптық. Осының өзі үлкен жетістік деп ойлаймын. Дұрыс айтасың, Айман. Мен келісемін. Аға? Қалайсыңдар, балалар? Сіз бұнда несіп жүрсіз? Мен сендердің қаладан шыққаннан бері іздеріңнен қалмай еріп келем. Не үшін? Не үшін болғанда, мен сендердің болашақта үлкен археолог болғыларың келетін білем. Сондықтан сендердің шамаларыңды байқап көргем. Байқадыңыз ба енді? Қалай екен? Байқадым. Керемет. Картамен жұмыс жасауларың тамаша. Және де қазына жасырылған жерді дәл таптыңдар. Қайда қазына? Бір қағаздан басқа түкте жоқ қой. Сен солай ойлайсың ба? Ойланғанда ойланбағанда бәріміз көріп тұрғымыз ғой, ештеңе жоқ екен. Балалар, сендер жасырған қазынаны таптыңдар. Қайда ол? Мына қағаз ба? Иә. Түк түсінсен бұйырмасын. Картада көрсетілген қазына сол. Жаңа ғана айттым ғой, картамен жұмыс жасауларың тамаша. Ағай, шынымды айтсам, картада көрсетілген жерді Жахангер тапты. Оған біздің түк қатысымыз жоқ. Білем. Бірақ та сендер бір үйірменің балалары болғандықтан, олай бөліп жарып болмайды. Барлықтарың үлестерің бар. Біздің дема, біз Айман екеуміз адасып кеттік. Онша үлес қосқан жоқпыз. Сендер адассаңдар, осы қазына іздеу жолында адассыңдар. Демек, сендердің де үлестерің бар. Ағай, кешіріңіз. Бірақ ойыңызды ашып айтасыз ба? Сонда біздің іздеген қазынамыз осы қағаз ба? Иә. Yeah. Аға, қазынаны осы жерге тығып, картаны жасаған сіз ғой, иә? Кабинетіңізге мен оңай табу үшін картаны оңай жерге қойдыңыз ғой, иә? Жахангер, мен сенің де, осы үйірмеде басқа балаларың да археологияға қызығушылықтарын сезіп жүрмін. Ол өте құптарлық нәрсе. Сол үшін мен әдейі осыны ұйымдастырдым. Және де бүгінгі операцияны сендер өте сәтті аяқтап шықтыңдар. Сендер қазына жасырылған жерді де, қазынаны да дәл таптыңдар. Сендер тапқан қазына ол өте қымбат дүние. Және де адамзат баласына ең керекті нәрсе. Зор денсаулық болмаса, өмірдің мәні болмайды. Айналада болып жатқан құбылыстардың қызығы да қалмайды.
Сол үшін денсаулық зор байлық деп бекер айтылмаған. Ал кемел ақыл болмаса, адамзат өз адамгершілігінен айырылады. Жақсыны жақсы деп, жаманды жаман деп танымайды. Адалдық пен арамдықтың ара жігін ажырата алмай қалады. Жаратушы Алла адамды жануардан несін артық етті? Әрине, ақыл ойын артық етті. Ал жүректе нұрлы иман болмаса, адамзаттар азғындай бастайды. Мейірімділік жоғалады. Адам бір-біріне сыйлайтын ыстық ықыласы, жақсылығы, ол жүрегін иманына байланысты. Сенің жүрегінде иманың берік болса, сенің бойыңа ешқандай жаманшылық жақындамайды. Сондықтан балалар, мына тапқан қазыналарың өмірлеріңе серік етіп, өздеріңмен әрдайым бірге алып жүреді деген үміттемін. Сондықтан балалар, болашақта сендердің үлкен археолог болатындарыңа мен сенімдімін. Оны бүгінгі жұмыстарыңмен дәлелдедіңдер. Ақ жол сендерге. Сәттілік серіктерің болсын. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Дайындаламыз. Тұрыш. Образдамыз барлығымыз. Начали. Ол жерде не нәрсе болуы мүмкін? Адам баласына керек үш зат менің ақылыма қонар емес. Менің ойым ол... Мен қарап, қарап тұр бірінші. Қарап тұра бер. Менің ойымша, ол жерде бірінші бағалы асыл тастар. Екінші, көп ақша жасырылған сияқты. Ал үшіншісін білмейсің. Неге бүйтіп ойлайсың? Неге олай ойлайсың? Неге олай ойлайсың ақшамен? Қой бересің. Начали. Нәрсе қараймыз. Байқадым, бірақ нәрсе екенін қарап үлгермедім. Еще раз, жаңылыспай, еще раз. Байқадым, бірақ не нәрсе екенін қарап үлгермедім. Сәлем, достар, бүгін біз экскурсиядамыз. Экскурсия күшті өтіп жатыр. Күшті өтіп жатыр, назад. Тоқта, сендер қара, Раяна мен Айманға деді, сендерді сұрақ қойды ғой кішкене, берсеңдер шын болсаң. Көріп тұрсыңдар ғой. Все, бастан. Приготовились? Начали! Раяна мен Айман қайда? Жахангир, ты куда смотришь? Вот, енді мына жаққа қарасай, қайда? Жоқ, іздесеңдерші. Жаңа бір тоқтап қараған кезінде екеуі фотоға түсіп жатқан. Сен кімге қарап тұрсың? Мына жаққа ма? Сезімге қарап айтсың. Сезімге қарап қал, болды. Играй. Жаңа бір тоқтап қараған кезінде екеуі фотоға түсіп жатқан. Тоқтап қалып қалғанымызды қайдан байқамады? Астарына қарама. Спокойно, бағана келген жақтарға кетіңдер. Приготовились. Начали. Сен қалмай жүрсің.
Балалар, енді бір-бірімізден алыстама жүрек. Қатыр басып барайық. Балалар, енді бір-бірімізден алыстамайық дейсіз. Енді бір-бірімізден алыстамайық. Қазына жасырылған жерге барайық. Әйтпесе күн батып кетеді. Дайындал, приготовились. Образ барлығымыз. Қараймыз Жахангерге. Начали. Иә, кеттік. Енді бар үміт тек Жахангерде. Мүмкін ол топ алған шығар. Жерге қарама, екеуіне қара. Мүмкін ол тауып алған шығар деп анық. Тауып. Тауып алған шығар деп. Приготовились. Играй. Иә, кеттік. Енді бар үміт Жахангерде. Мүмкін ол тауып алған шығар. Спокойно. Готовились? Начали. Тізгін көтермеймін. Мүмкін әлі де қазу керек шығар. Сен шаршаған... Сен шаршасың? Қимылдамашы. Қимылдай бермеш. Сен шаршасың, әкел мен қазайын. Играй. Қалай тағай бас? Мүмкін әлі де қазу керек шығар. Сен шаршасың, әкел мен қазайын. Қимылдама. Кет. Мүмкін әлі де қазу керек шығар. Әкел, сен шаршасың, мен қазайын. Әлі де қазу керек шығар. Әкел, сен шаршасың, мен қазайын. Әлде де қазу керек шығар. Сен шаршасың, әкпіл, мен қазайын. Мүмкін қазына жасырылған жер бұл емес шығар. Қателескен шығармыз. Қайтты айтасам ба? Қалай айт? Мүмкін қазына жасырылған жер бұл емес шығар. Қателескен шығармыз. Тағы айтам ба? Жахангер. Қалай тағы? Жахангер, мана табылған. Мана деп айтасың ба? Жана. Жахангер. Жана жасырылған қағазда не жазылған? Мүмкін соны оқып көрерміз. Жұмбақтың жауабы сода шығар. Расында да сабыр сақтандаршы. Қара, балдарға қара да. Ұрыспай, ұрыстың өсе, құрттық. Балдарға қарап, одан кейін айтып болған кейін қайтадан Жахангерге алады. Расында, кішкене ұрыс. Расында сабыр сақтандаршы. Ұрыс берсе. Приготовились. Начали. Расында да сабыр Расында да сабыр сақтандаршы. Енді сұрап тұрмыз ғой, қайда онда қазына? Тишина. Енді сұрап тұрмыз ғой, қайда енді қазына? Біздің де ма? Біздің де ма? Біздің. Біз Айман екеуміз адасып кеткеніміз болмаса? Айсын айта қой. Айтып қоясың. Не айтпай қоясың? Приготовились. Начали. Біздің ту. Тек жолымыз дұрыс па, соны анықтап алайын дегенім ғой. Приготовились. Играем. Ой, мен уайымдап тұрған жоқпын. Тек жолыңыз дұрыс па, соны анықтайын дегенім ғой. Ой, мен уайымдап тұрған жоқпын. Тек жолыңыз дұрыс па, соны анықтайын дегенім ғой. Байқадыңыз ба енді? Қалай екен? Байқадыңыз ба енді? Қалай екен? Бір-бірімізге деген сеніміміз нық болсын. Және бір-бірімізге сеніп бастаған ісіміз, да? А, иә, иә. Иә. Не, бірден жеп тұрсың ба? Аузыңда не бар? Ішіме. Олай олай ішіме. Ішіме. Әшін тұра бер. Айман, неге сен үйіңнен бері шыққалы үлгермейсің? Тыныштық па? Тыныштық. Мен өзім сондаймын ғой. Аз сөйлеп, көп тыңдағанды жақсы көремін. Ойдағыдай басталып, ойдағыдай аяқталсын. Мен де Раяна секілді адасып кетпесек екен деп ойланып отырмын. Экскурсиямыз ойдағыдай басталып, ойдағыдай аяқталса дұрыс болар еді. Мен де Раяна секілді адасып кетсек деп ойланып, экскурсиямыз ойдағыдай басталып, ойдағыдай аяқталса дұрыс болар еді.